Кадрлық тағайындау. Бүгін Қазақстан Республикасының президенті әкімшілігінің келісіміне сәйкес аудандық депутаттар мақылдауымен облыс әкімі өкімімен Бағдат Әбілмәжінұлы Қарасаев Іле ауданының әкімі қызметіне тағайындалды. Ол 1964 жылы туған, қос жоғары білімі бар. Еңбек жолын кәсіптік техникалық училище мұғалімі, кейін директор болып бастаған. 2001-2004 жылдарда Алагөл Агро қайынды серіктестіктерінің директоры лауазымдарын атқарды. Артынша Алагөл ауданы әкімінің орынбасары, аудан әкімі деңгейіне өсті. 2011-2015 жылдарда Алматы облысы әкімі аппаратының басшысы, Қазақстан Республикасының президенті әкімшілігінде мемлекеттік инспектор болды. Соңғы жылда Талдықорған қаласын басқарды. Жай бұрын облыс әкімінің кеңесшісі қызметіне ауысты. Амандық Баталов Бағдат Қарасаевтың мемлекеттік қызметте тәжірибесі мол, ұйымдастырушылық қабілеті зор екенін атап өтті. Ал саналы ғұмырын мемлекеттік қызметке арнаған Қыдыргелді Өміржанұлы Медеев бүгінгі құрмет еңбек демалысына шықты. Амандық Ғаббасұлы Алматы облысының үш ауданында басшылық қызметте болған азаматқа ел атынан алғыс айтты. Ал Іле аудандық мәслихаты Қыдыргелді Медеевке Іле ауданының құрметті азаматы атағын берді. Кездесу барысында облыс әкімі Алматы облысының оның ішінде Іле ауданының бүгінгі беталысы туралы баяндап, жаңа әкім алдына нақты мақсат міндеттер қойды.